Сәлем қыздар, мен бүгін сіздерге өте қажетті лайфхакпен бөліскелі тұрмын. Яғни үйдегі сүлгілерді қалай тап-таза етіп жуу туралы видео түсіреміз. Видеоролик түсіреміз. Қазір сіздерге көрсетемін. Қыздар, міне осы сүлгілерді мен қазір осы тәсілмен жуып көрсететін боламын. Мына сүлгілердің иісі жоқ, өйткені мен жиі қолданылатын немесе ескі сүлгілерді осы тәсілмен жуу арқылы иістердің барлығынан арылдым. Сіздер де осы лайфхакты пайдаланып, сүлгілеріңіздің барлығын тап-таза етіп жуып алуларыңызға болады. Бір үйлерге барған кезде қолыңды сүлгіге сүртіп кейіннен қолдан бір иіс шығып тұрады ғой. Иісі кетпей, қанша порошокпен кондиционер қоссаң да иіс кетпей тұрады. Бірақ та дәл осы тәсіл арқылы сол иістің барлығынан арылуға болады. Мен оны сіздерге көрсететін боламын. Олай болса кеттік. Енді мына жерде мен сүлгілердің барлығы тап-таза болып, жуылып, осылай орында тұр. Енді мен мына жерге кондиционермен порошогын салып дайындап қойдым. Порошокты, тағы бір лайфхак порошокты. Қыздар, мына жерде видеода даусым жазылмай қалыпты. Сүлгін салғаннан кейін осылай ішіне порошокты примерно 3-4 ложкадай қосып жібереміз. Енді сүлгіңіздің тазалығына байланысты көресіздер өздеріңіз. И мына порошок салатын жеріне тағы 2-3 ложкадай қосып жібереміз. Сосын кондиционер қоссаңыздар да болады, қоспасаңыздар да болады. Міне хлопқа қоямыз. Сөйтіп температура градусты 95 градусқа міндетті түрде қою керек. Сосын уже стартты басамыз. Егер де сіз 1 сағат 32 минут көп дейтін болсаңыз, 30 минутқа 40 минутқа қойып, ыстық 95 градуста жуған кезде сүлгідегі бактериялардың барлығы кетеді. Сонда мүлдем иіс қалмайтын болады. Және одан кейін уже быстрыйға қойып, немесе полоскание отжимға қойып, сразу жуып басыңыздар болады. Өте тап-таза болып шығады. Және оны қанша сүртпесеңіздер де одан мүлдем иіс шықпайтын болады. Қыздар, негізі осы сүлгінің иісін кетірудің түрлі тәсілдері көп, бірақ та осы тәсілді қолдансаңыз өте оңай және тиімді, және одан кейін уже иісі шықпайтын.